Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, дәріс тыңдаушылар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы «Смарт технологиялар» деп аталады. Бүгінгі дәрісте біз келесі сұрақтарға тоқталамыз. Бірінші сұрағымыз «Смарт тұжырымдамасы», екінші «Смарт қоғам» дегеніміз не, «Смарт білім» дегеніміз не, немесе «Білім беру» және «Смарт технологиясы». Жалпы «Смарт» ағылшын тілінен аударғанда «ақылды» деген мағынаны білдіреді. Ал технологиялық сипатта да осы мағынада жұмсалады. Яғни, ақылды технология, ақылды техника пайдалануға ыңғайлы мейлінше ықшам көп функционалды құрылғыларды айтамыз. Ал педагогикалық үдеріс тұрғысынан қарастыратын болсақ, оқытудың бұл түрі электрондық оқыту, мобильді оқыту, кез келген жерде, кез келген ортада оқыту деген мағынада жұмсалады. Қазіргі заманда әлемде жүйелі түрде болып жатқан сан алуан өзгерістер тұрақты үрдіс, яғни әлеуметтік, экономикалық және мәдени өмірге ақпараттық коммуникациялық өнімдер мен қызметтердің рөлі артып келе жатыр. Ақпараттық жүйелер және технологиялар адам қызметінің барлық саласында инновациялық даму мақсатында серпінді қалыптасуда. Өздеріңіз байқап қарасаңыз, соңғы уақытта ақпараттық қоғам келесі деңгейге көшіп, эволюцияға ұшырайды деген пайымдауға бар негіз. Негіз бар. Ол, қарап отырсаңыздар, смарт қоғам. Жалпы, смарт қоғамда оқытудың дәстүрлі үлгісінен, яғни e-learning-тен көшіп, одан кейін смарт білім беру деп көзделеді. Яғни смарт білім беру дегеніміз не? Бұл білім беру мекемелерінің рөлі біліммен қамтамасыз етумен шектелмейді. Студенттердің өз тәжірибесі мен дағдыларын қамту үшін жақсы жағдай жасау керек. Осыған орай оқытушының негізгі функциясы дайын материалды беру емес, ақпараттық және компьютерлік технологиялар мен әлемдік ақпараттық ресурстардың сапалық навигациясы болып табылады. Жалпы смарт білім студенттердің жаңа білімді дамытып, смарт адам тұлғасын қалыптастыру, ақпараттық коммуникациялық технология мен ақпаратты іздеу, өңдеу, талдау және инновация қалыптасумен ерекшеленеді. Электрондық білім беру технологиялары дамуы қарқынды мен деңгейі жаңа әлемдік феноменге жол ашты. Ол Smart Education. Бұл инновациялық технологиялық шешімдердің жүйесі ғана емес, сондай-ақ білім берудің жаңа философиясы деп айтса қателеспейміз. Жалпы смарт технологияларды пайдалану кезінде жаңа мүмкіндіктер жасайды. Тоқталып өтетін болсақ, біріншіден халықаралық білім беру кеңістігіне білім беру мекемелерінің интеграциясы, қосымша студенттер санаттарын қамтиды, соның ішінде шетелдіктер де бар. Жаңа құралдар мен инновациялық білім беру технологияларын пайдалану. Оқытушыларға оқыту және бағалау үшін жаңа нұсқаулар құрастыру. Ғылыми зерттеу жұмыстарын нығайту және әкімшілік басқарудың тиімді модельдерін енгізу. Смарт технологиясы оқу бағдарламаларды жүзеге асыру үшін қолданылады. Ол тек қана оқыту үрдісін құралдық технология бойынша жүргізу емес. Сондай-ақ, инновациялық оқу бағдарламалары мен пәндерді қамтиды. Сонымен қатар, смарт технологиялар, оқытудың әдістемелік материалдары жаңаша құрастырылып әзірлеуге, сондай-ақ студенттердің белгілі бір бағытта оқытуға мүмкіндік береді. Смарт білім беру тұжырымдамасына тоқталатын болса, ол үлкен көлемдегі әр түрлі білім ресурстарының, яғни аудио, видео, графика, тыңдаушыларға қажетінше оңай әрі жылдам ыңғайлы түрде жеткізілуі. Сонымен қатар смарт білім беру оңай басқарылатын және әрдайым сыртқы білім ресурстарымен толығып отыратын болуы тиіс. Smart Education немесе ақылды білім беру бұл ыңғайлы түрде интерактивті ортада жүзеге асырылатын әлемдік деңгейдегі қолжетімді контент арқылы білім беру болып табылады.
Smart Education түсінігінің негізі ол кең ауқымды қол жетімді білім ресурстары. Барлық білім беру үдерістерін және осы үдерісте қолданатын барлық әдістер мен технологияларды түгелдей жаңаруын жүзеге асырады. Және де, өздеріңіз естіп жүрсіздер, бізде ақылды тақта бар, ақылды экран бар, университетімізде ақылды трибуна бар, ақылды парта бар, кез келген жерден интернетке қосылу сияқты жаңа технологиялардың туындауына себеп болады. Осы пайда болған жаңа технологиялар контенті жасақтап, жүйелеп пайдаланушыға жеткізеді. Соның арқасында білімді жүзеге асыру тек сыныпта ғана емес, кез келген жерде, үй, мұражай, кафе сияқты қоғамдық жерлерде де мүмкін болады. Яғни білім беру үдерісінің кез келген қатысушысы, ол оқушыда болуы мүмкін, студент, мұғалім, оқытушы, магистрант, докторант интернет желісі арқылы ортақ контентті белсенді пайдалана алады. Бұл өз кезегінде білім беру үдерісінің уақытқа немесе орынға сынып аудиторияға тәуелділігін жояды. Сіздер лектік оқу залдарына барып жүрсіздер. Бірінші лектікте 2-3-4-те оқытушының трибунасы осы смарт құрылғылармен жабдықталған. Смарт трибуна пайда қолданылыста бізде Жұбан университетінде. Нарада қара отырсаңыздар, бірлесіп оқыту үшін арналған бағдарлама мен жасақталған арнайы үстел, немесе жаңа парта деп айттық қой, сабаққа қажетті ресурстың бары осында тұр. Қолдарын тегізе отырып, қажетті ақпаратты ресурсты алып, жазу, жіберу, қабылдау, өзгерту барлық мүмкіндіктері қамтылған. Топпен жұмыс жасауға, жеке жұмыс жасауға ыңғайлы. Сонымен қатар, біздің университетімізде физика-математика факультеті және ақпараттық технологиялар, информатика және ақпараттық технологиялар кафедрасында мынадай смарт қалам қолданылып жүр. Кез келген өлшемді қағаздағы жазбаны немесе бейнені компьютерге, планшетке және смартфонға цифрлық түрде тасымалдау мүмкіндігі бар. Яғни міне суретте көріп отырғандай, сіздің қағазға жазып отырған сол қаламмен жазған затыңыз автоматты түрде мына құрылғыларға цифрлы түрде форматта жүктеледі. Яғни бұл қаламның қолданысына тоқталатын болсақ, екі режимде жұмыс жасайды: автономды және программалық жабдықтар арқылы. Төмендегідей функциялар мен мүмкіндіктерге ие. Қағаздың кез келген түрімен жұмыс жасайды. Қарапайым қаламмен жұмыс жасағанмен бірдей. Қаламның перосын тұрақты басып жазу деңгейі қағаз бетінде жазбаны немесе бейнені мобильді құрылғы жадысына дәл көшіріп жазу мүмкіндігі анықтайды. Өздерің суретте көріп отырсыздар, 11 тілдегі жазбаны таниды. Жазбаны немесе бейнені дәл цифрлайды. Мәліметтерді электрондық почтаға жіберу мүмкіндігі бар. Автономды түрде 8 сағатқа дейін жұмыс жасайды. Мобильді құрылғы немесе дербес компьютерде дата кабель арқылы жалғау арқылы аккумуляторын зарядтау. Кейбір құрылғылар үшін стилус ретінде қолдануға болады. Және графикада қабаттарымен, біз басқаша айтқан кезде слой дейміз бе, слоймен жұмыс жасау мүмкіндігі бар. Енді сол нені қарап отырсаңыздар, қажетті платформалар көрсетіліп отыр: iOS, Android, Mac, Windows, және мына нелерде қол жетімді. Осыдан келіп, смарт технологиялары біздің оқу үрдісімізді автоматтандыруға мүмкіндік береді. Жаңа білім контенті оқушыларға жаңа дағдылар мен жаңа білімдер алуына көмектеседі. Оқытушы Smart Education шеңберінде пәндерге бөлу арқылы әрбір оқушыға жеке білім беруді ұйымдастыра алады. Балонды оқыту жүйесі де осыған негізделген болатын. Сонымен қатар, оқушы өзі жаңа пән жасауға қатысу мүмкіндігі де бар.
Smart Education оқытушыға курстың техникаларын сақталуына, уақыт кетірмеуіне мүмкіндік береді. Мұғалімге мұндағы арнайы модульдерге бөлінген контенттерді пайдалануына болады. Осы модульдерді технологиялар арқылы өзімізге ыңғайлы етіп, жинақтауға және автоматтандыруға болады. Енді мұнарада мысал ретінде беріп отырым, өздеріңіздің қолданып жүрген смарт-тар сол мобилді қосымшасы, оның функцияларын сіздер білесіздер, е? Кез келген ақпарат алуға болады, қажетті құжаттар алуға болады, өтініш жасауға болады, жатақханаға, жаңағы ауруханаға кезекке тұруға болады. Сабақ кестесін қарай алам, қажетті электрондық ресурстардың бәрі бар, оқытушылар туралы. Мұғалімдер туралы ақпараттардың бәрі бар. Өздеріңіз осы абитуриенттердің өзі, талапкерлердің өзі де оқуға смарт арсу арқылы нағылды тіркеліп өтініш білдірген болатын. Сонымен қатар қара отырсаңыз Samsung Smart Education-ның мынадай құралдары қолданыста. Көпшілігін сіздер таңсыздар. Смарт жұмдамасының енуіне байланысты оқушының да, мұғалімнің де білім беру жүйесінде рөлдері өзгереді. Бұрын оқушы үшін жалғыз білім ресурсы сабақтағы дәріс болғандықтан, оқушы сабаққа қатысуға міндетті болатын. Ал қазір ақпараттық технологиялардың негізін меңгерген оқушы интернет құралдары арқылы өзіне қажетті кез келген ақпаратты таба алады. Сондықтан қазір білім алушының дәріске қатысуының қажет шамалы, бірақ оқушыға бағдар беруші қажет. Ол мұғалімнің міндеті. Оқытушы жаңа білім контенттерін жасақтап, оқушыны соған бағыттау керек. Осы бүгінгі дәрісті қорытындылайтын болсам, адамның жақсы білім алуын, табысты оқуын, ақыл ойының дамуы жоғары дәрежеде ұйымдастыру, егеменді елімізді одан әрі дамыған азаматтарды тәрбиелеуде маңызды қадамы болып табылады. Терең білім тәуелсіздігіміздің тірегі, ақыл ой, азаттығымыздың алдаспаны деген елбасы Назарбаевтың сөзімен қорытындылағым келеді. Осы дәріске сәйкес сіздерге бекіту сұрақтары беріліп отыр. Назарларыңызға рахмет.